Қызылордада жылу ақысы 16 және 19 пайызға қымбаттады. Қаладағы қос жылу орталығы осында екі түрлі тариф бекітті. Облыс бойынша көмірдің бағасы да шарықтап барады. Қазір тоннасы 10 мың теңгеден сатылып жатқан Шұбаркөл көмірінің құны қыстың қара суығында тағы да өсуі мүмкін. Қазір Қызылордада алыпсатарлардың саудасы қызып тұр. Көше бойындағы мына көмірдің қабы 800 теңге. Тонналап алғаннан әлдеқайда қымбат түсетін осы отынды алушылар көп. Себебі сапалы көмірдің тоннасын 10 мың теңгеден төмен еш жерден таппайсың. Жағдай келмей жатқанда осы көмірді қаптап алып жатыр жаймен деп. Шамасы айтуы келгенше. Бір қап, екі қап. Ал қаланың шет аймағында тұратын Ұлмекен Саменова үйіне газ құбырын кіргізіп жатыр. Алайда көгілдір отының игілігін көрем дегенше күн суытып кетеме деген алаңы басым. Былтыр 4 тонна жақтық көмір, соның өзі аяқ жағы қаппен алдық, әйтеуір ішлеп шықтық қой енді. Осы талпынып газ кіргіземіз ба деп жатырмыз ғой, ол да қымбаттайтын деп жатыр дейді. Жылу ақысы қарашадан бастап көтеріледі. Мәселен, Қызылорда жылу орталығы бұған дейін тұтынушылардан 1 шаршы метр үшін 67 теңге 67 тиын алып келсе, енді осы көлем 83 теңге 90 тиынға бағаланып отыр. Ал оңтүстік жылу орталығы жылудың құнын шамамен 20% көтеріп жіберді. Бұрын 1 гигакалория жылудың бағасы 2098 теңге болса, қазір 2913 теңге болып отыр. Екі жылу орталығының бағасы екі түрлі болатыны, өйткені екі кәсіпорын екеуінің шығындары екі бөлек. Өңірде ұн мен жанар жағармайдың бағасы қымбаттағалы қарапайым халықтың қалтасына салмақ түсе бастады. Ал қысы қытымыр аймақта отын бағасының өсуі өз салқынын тигізбей қоймайтыны анық. Қызылордадан Мөлдір Құлмұрзаева, Қанат Еңсебаев, Қазақстан ұлттық арнасы.